Қайырлы кеш, қымбатты достар. Мен сіздерге қазір Instagram әлеуметтік желісінің бетінде жарияланған және өзіңізге ұнаған бейнефильмді өз телефоныңызға қалай жүктеп ала аласыз, соның бір жолын көрсеткім келіп отыр. Ол үшін сіз ең алдыменен Play Market арқылы телефоныңызға мына Instagram желісіндегі бейнефильмдерді жүктеуге арналған загрузчик видео дейтін дәл Инстаграм үшін арналған осы қосымшаны телефоныңызға жүктеп қоясыз. Одан кейін Инстаграм әлеуметтік желісінің бетін ашайық. Мен сізге өзімнің парақшамда жарияланған бір шағын фильм арқылы мысалға келтіргім келіп отыр. Міне жерде қарап отырсаңыз, постының бейне фильмнің жоғары жағында үш нүкте тұр. Осы үш нүктені басып қарағаннан кейін міне бірнеше әртүрлі сөздер түседі. Соның ішінде копировать ссылку дейтін сөзге назар аударсақ, міне осыны басамыз. Міне ссылка скопирован, яғни жүктелді. Енді өзіміздің экранымызға қайтып келейік. Міне загрузчик видео дейтін программаны басайық. Қарап отырсақ, міне дәл сол өзіміз жүктеп алған фильм осы араға жүктелген екен. Енді галереядан тексерейік. Міне галереяның бетінде осы Инстаграм бетіндегі бейнефильмдер жүктелген арнайы папка тұр. Сол папканың ішінде жаңағы біздің... Мамам совет. При любых обстоятельствах делайте вид, что на сердце покой. Это ваш шанс избежать обязательства. Всем объясняй, что случилось с тобой. Будьте приветливы и доброжелательны. Стрессоустойчивы, в чем-то просты. Больше читайте, тогда обязательно. Мысли и речи не будут пусты. Не осуждайте других, не злорадствуйте. Мне өзімізге ұнаған видеоны көшіріп алудың ешқандай қиындығы жоқ, бар болғаны осы Инстаграм үшін видеоларды жүктеуге арналған загрузчик видео дейтін қосымшаны телефоныңызға сақтасаңыз болды. Қысқаша кеңес осы. Назар аударып тыңдағандарыңызға рахмет. Сау саламатта болыңыздар.